Қайырлы күн, қымбатты көрермен, эфирде сәті түскен сұхбат хабары. Студияда мен Әсел Бақберген қызы. Бүгінгі хабарымыздың қонағымен де таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы профориентологтар ассоциациясының мүшесі, жасөспірімдер психологы Жаңылсын Еркін қызы. Қош келдіңіз, Жаңылсын ханым. Қош көрдік. Алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, сұхбат беруге келіскеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Алғашқы сауалымыз жасөспірімдік кезең баланың үлкен өмірге дайындалатын физикалық және психологиялық дамуындағы өтпелі кезең деп саналады. Бұл уақытта баланың мінез құлқы өзгереді, онымен тіл табысу қиындайды, тез ашуға беріледі, көңіл-күй жиі ауытқиды. Мұндай кезде ата-ана балаға қалай көмектесу қажет? Сұрағыңызды түсіндім, рахмет. Мен психолог, консультант ретінде және профориентолог ретінде сіздерге кішкене басқаша жауап бергім келіп тұр. Себебі ученылардың, ғылымдардың зерттеуі бойынша Уильям Штраустың шығарған бір теориясы бар да, ұрпақтар теориясы деп аталады ол. Ұрпақ дегеніміз ол поколение, да, орысша. Ең бірінші ұрпақ олар жаңағы поколение победителей дейді, жеңімпаз поколение, олар 1903-1923, одан кейінгілер олар жаңағыдай үнсіздік поколениесі деп аталады, олар 1943-пен соғыс кездерінің жағысында кішкене арасы үнсіз деп, неге? Себебі ол кезде стресс көп болды, қазіргі кезбен салыстырғанда соғыстан кейін оңай кез емес, соның бәрімен бейімделіп, олар үнсіз жаңағы стресстердің ішінде бәрін қалдырып, сөйтіп жеңген ұрпақ болып саналады. Одан кейінгі поколение 1963-83 арасы бумеры деп аталады. Ол енді соғыстан кейін қалыптасқан, енді нелерді тұрғызу, зауыттарды, мысалы ғимараттарды қайтадан тұрғызу, жұмыс бабымен, жаңағы дипломмен жұмысқа деген сол кезде уже сондай ассоциация қалыптасты. Біз мамаларымыздың ұрпағы да тек диплом аласың, жұмыс істейсің, пенсияға шығасың, сосын солай өмірің өтеді деген олар сондай тұжырым ұстанды. Енді қазіргі ұрпақ, енді біздердің жастардың 1980-83-пен 95, енді жаңа біздерде кіреміз, оның ішінде миллениалы деп аталады да, олар белгісіз кішкене сол бір жаңағы істер құлаған кезбен жаңа ғасырмен кішкене бүйтіп ортасында қалып қойған, кішкене жаңағы ата анасының назары көп болмаған сондай балдарда кішкене детская травмалары көп деп айтып жатады ғой психологтарда. Ата аналарын көп несін көрмеген, махаббатын, себебі ол кезде ата аналар білесіз қиын кез болды, барлығы жаңағыдай аласың күстап базарда тек баламды қалай жеткізем деген замандар болды. Енді қазіргі келе жатқан поколение Z, ол зумеры, ол 2010-ға дейінгі зумеры деп аталады. Олар тек жаңағы маған берсін деген немен жүреді. Мысалы магазинде жүрген кезде анан алам, мынан алам деген сияқты, олар назарды өздеріне қаратқысы келеді. Ата анасын да мысалы магазинге барса да анан жеймін, мынан жеймін деп, олардың ар жағында ешқандай бір не жоқ та, ешқандай бір қиыншылық жоқ. Олар қиыншылықты көрмеген балдар да, сондықтан оларды түсіну үшін олармен көп тілдесу керек деп ойлаймын, көп уақыт бірге өткізу керек деп ойлаймын. Және де ол бізден кейін келе жатқан біздің балдарымыз 2010-нан кейін поколение альфа, олар уже роботтармен бірге тұспа-тұс туылған балдар, олардың заманы мүлдем басқа болады. Мен как профориентолог ретінде бір 5 жылға болжай аламын, қандай мамандықтар болады, қандай мамандықтар келеді заманның ағысымен, және де қандай мамандықтардың жойылып кету несі бар да, сондай уже болмайды деген да, сондай мамандықтар. Сөйтіп жауап берсем сұрағыңызға. Қай кезекте болмасын, кез келген тұлғаның, адамның өмірінде өтпелі кезеңнің болатыны рас. Осы ретте ата-ана басты назарда нені ұстау керек? Ата-ана өзінің баласын менше жақсы көру керек. Себебі айтып жатады, мен қазір психолог ретінде айтайын, баланың миссиясы, жаңа миссия по жизни дейді ғой, призназначение, соның барлығы 5-6 жаста қалыптасып қалады. Ал 3 жасқа дейін бала көрген нәрсесі оның өмірлік сценарийіне әсер етеді да, сондықтан баланың кішкентай кезде ол ештеңе білмейді ғой әлі, оған ұрсып жаңағыдай, оған тек өмірді көрсету керек, сүю керек, жақсы көру керек да, баланы жалпы зерттеу керек. Әрбір бала өзінің бойында бір таланты болады. Сол ата-ананың міндеті сол талантты ашып, балаға дұрыс бағып
бағдар беру керек деп ойлаймын. Профориентация негізі ол мамандық таңдауды ғана емес, ол баланың бойындағы таланттарды білу, және осы таланттар арқылы баланың мамандығы табылса, ол сүйікті ісі болып табылады, ол уже бала қиналмайды жұмысқа сүйікті ісі болғандықтан. Қаз игигай деген терминдер бір жақсы не заманауи терминдер болып кетті ғой, сол игигай болып келеді, өзінің ішіндегі құндылықтарына сәйкес, өзінің ішіндегі таланттарына сәйкес мамандығын дәл сол бойынша таңдау. Біз сол бағытты ұстанамыз, профориентолог ретінде мен жалпы өзім сол бағытты ұстанамын, балдарға ішін бойында таланттарын аша біліп, мамандығын дұрыс таңдауға көмектесу. Қазіргі таңда өмірлік миссияны таңдау, соны табу, осы жолда іздену өте өзекті және де бір кең танымал мәселелердің бірі деп айтуға болады, әсіресе әлеуметтік желіде. Айтыңызшы, Жаңылсын ханым, қазіргі таңда мынау өмірлік миссияны тану, білу мәселелері қай жастан басталу керек? Я, ерте жастан басталу керек дедіңіз. Ата-ана осы ретте балаға қалай көмектесе алады өмірлік миссиясын, мақсатын тануда? Мен оны түсіндім, сұрақты мен көбіне өзіміздің жергілікті тұрғын Димаш Құдайбергеновті мысалға келтіріп айтамын, себебі ол өзінің миссиясын 21 жаста тапқан адам. Ол қазір ол бақытты бала да, ол жан жақтан оған ақша да келіп жатыр, ол бақытты өмір сүріп жатыр, қиналмай әдемі өмір сүріп жатыр. Себебі адам өзінің миссиясын тапқан, оның миссиясы әдемілеп өлең айту да. Оның отбасымен біз былай жақын таныс болмасақ та, мен туған апаларым, ол Свет апай бізге мектепте сабақ берген, 33 мектептен түлектер болса біледі. Свет апай бізге сабақ берген музыкадан, Димаш бізді мектепте 4-ші класқа дейін оқыған. Көз алдымызда көрдік, оның отбасы қалай істеді баланы, кішкентай кезінде көрді, немен қызығатын, ол домбыра тартты, сахнаны салды, да, мысалы, сол бойынша оны тек бір бағытпен ғана бағыттады. Ол 5 жасында музыкалық мектеп, музыкалық колледж, одан кейін музыкальный университет, музыкальный академия, біз 21 жасында ол уже жаңағы Китайға барып өзін көрсетіп, барлық әлемге әйгілі, біздің Қазақстанымыз туын көтеріп жүрген сондай тұлға болып қалыптасты. Ата-ана енді баласын зерттеу керек дегенім, ол барлық адам бойында талант болады. Жалпы ғалымдардың зерттеуі бойынша 200-ге жуық талант бар екен, ол әр адам бойына беріледі. Осы жерде отырған адам барланды, мысалы сізде де бір 7-8 талант, менде де бір 5-6 талант болуы мүмкін, соны зерттей келе тек бір екеуі ғана басқа адамдардан кішкене ерекшеленіп тұрады екен де, соны таба білу керек ата-ана. Баланы енді мен қазір кейде ата-аналарға айтамын, мысалы мұғалімдер кішкене звондап айтады, сіздің балаңыз математикада нашар, физикада нашар деп, сол бойынша тек нашар жағына береді да, оны кішкене суперсиласын табу керек та, суперсиласын тауып сол бойынша тек бақыттау керек деп ойлаймын. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдап көрейік. Алло, сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз? Алло, алло, қайырлы күн. Мен осы қызына қарап отырмын бағдарлама бойынша. Осы тренингке біз барды, Жаңылсын еркін қызының тренингінде фундамент деген атты тренинг өтті, өте керемет өтті. Өзіміздің баламызға не қажет екен, қандай не бойынша енді болашақ маман таңдау, соның бәрін қарап өзіміздің кәдімгі ойымызды аштық, жолымызды ашқандай болдық кәдімгідей. Бір ерекше не деп отырмын, бірақ сөзбен жеткізу қиын ғой. Балаңыз неше жаста көрермен? Ал? Балаңыз неше жаста? Менің балам өзім 5-те, екіншім 4-те. Хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Иә, расымен де ата-аналардың қазіргі таңдағы ізденісі өте керемет. Ерте жастан бастап өзінің баласының өмірлік миссиясын таңдауға, көмектесуге бұл керемет мүмкіндік деп ойлаймын. Енді мамандықтарға келетін болсақ, оқу жылы таяп қалды. Қазіргі таңда мамандық таңдау бұл кез келген адамның өміріндегі бір шешуші сәт, шешуші мәселе, иә, мектеп бітіруші түлектердің әсіресе қайда барамын, қайда оқимын деп жатады. Көбісі енді қазіргі заман талабына сай мамандықтарды таңдап жатады. Жалпы жас түлектерге осы ретте қандай кеңес айтар едіңіз? Енді бізде Қазақстан Республикасының ассоциациясы ендім деп айтам, ол жақта біз тек 10-12 адамбыз. Соның зерттеуі бойынша біздің
түлектер Қазақстанында 85-87% ата-аналардың ықпалымен мамандығын таңдайды екен. 87%. Халықтың 90% болашақта қандай мамандықтар болатынын білмейді. Және Қазақстан Республикасының бітіріп шыққан дипломдары 60% өз мамандығы бойынша жұмыс жасамайды екен. Ол статистика енді кішкене өкінішке орай неге көңілімге қонымсыз. Жастарға мен айтар едім, грант үшін деп түсудің қажеті жоқ. Себебі сол адамның бірі мен, өзімде грантқа түсіп кеткенмін. Қызық болса айтып кетейін, негізі химия пәнін таңдағанмын, фармацевтика ақалатты кем, медицина саласында болам деп 2008 жылы Марат Оспанов атындағы жаңағыдай фарм факультетін Шымкентке ауысып кеткен. Мен сосын ояққа барғым келмегіз, Ақтөбеде жаңа Ақтөбе Жұбанов атындағы техникалық университетке химия кафедрасын грантқа түсіп кеткенмін. 4 жыл бойы оқыдым. 3 жыл жұмыс жасай келе, менің жан қалауымен жұмысым емес екен түсіндім. Бір қызық нені айтып кетейін, зерттеуді де, ғалымдардың зерттеуі бойынша, бір Германияда осына бір эксперимент болған. Балдарда дуальный дейді, екі жақты оқыту. Мысалы, бірінші курстан бастап, сразу жұмысты көрсетеді. Мысалы, мен өз тарапымнан айтсам, мен мысалы химик болып бірінші курсқа түсіп, сразу жаңағыдай жұмысын жасап көрсетеді екенде, сол кезде студенттерді 50% жұмыстан жаңағыдай оқудан шығып кеткен екен. Себебі теория оқу басқа, оны практикада жүргізу мүлдем басқа. Сондықтан түлектерге айтар едім, грант үшін деп өзіңіздің алдағы мысалы өміріңізді құртпағандарыңыз жөн деп та, себебі мен де бір таныстарым бар, 9 жыл оқып шығып, медицина саласында қазір мүлде басқа салада жүрген адамдар бар өкінішке орай. Енді сіз жас өспірімдер психологсыз, және де кәсіби бағыт-бағдар беретін мамансыз. Сіздің алдыңызға мектеп бітірген жас түлек келді. Бейіндік пәнінде, жаңағы таңдау пәнінде білмейді, я, мысалы өзінің қандай мамандыққа баратынын да білмейді. Сіз осы ретте қандай кеңес бересіз? Біздерде өзіміздің тесттер бар. Оның бірнеше тесттер бар. Сол арқылы баламен бір сеанс енді аз болады, бір баламен бір 5-6 сеанс болғаны дұрыс. Осылай сөйлесу арқылы да оның бойындағы таланттарын аша келе, тағы да айтып кетейін, мына жерде кейбір адамдар қате түсініп қалады. Профориентологтар мамандықты таңдап береді деп, біз таңдап бермейміз, біз тек бағыт-бағдар береміз. Оның талантына байланысты, оның қызығушылығына байланысты және тесттің результатына байланысты бала өзі таңдайды. Біз тек бетіп алдында тұрған бет свечка сияқты боламыз, жолды көрсетіп. Ол бала әрине өзі таңдайды, себебі ол оның өзінің өмірі, өзінің мамандығы деген сияқты. Жалпы мамандық таңдаған кезде әрине кез келген бала ата-анасымен ақылдасады. Осы ретте мысалға көп деген отбасылар бар. Мұғалімдер династиясы, дәрігерлер династиясы, немесе жаңағы завод қызметкерлер бар. Сондай жағдайларда бала не істеу керек? Мысалға ата-анасы айтады, сен мұғалім бола ғой, біздің жолымызды, ізімізді жалға дейді, немесе дәрігер бол дейді. Сондай сәттерде бала қандай шешім қабылдау керек? Ондай сәттер бізде болды. Ол кезде біз уже тек түлекпен емес, ата-аналармен де бірге жұмыс жасаймыз, бірге ақылдаса келе, бір мәмілеге келеміз. Мүмкін ол да дұрыс шаша, династияны жалғастыру деген сияқты. Бірақ баланың өзінің сүйікті хоббиі болып қалыптасады, жаңағы өзінің сүйікті ісі, оны тастамауға, оны әлде де мысалы кішкене сол жаққа да көңіл бөлуіне біздер сөйтіп сондай бір консультациялар болған өз басымда. Аталармен бірге ақылдаса келе, баламен ақылдаса келе бірнеше сеанс өткізіп, сөйтіп баланың болашағын сөйтіп бірге шешкенбіз. Түсінікті. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша биыл техникалық мамандықтарға басымдық берілген, яғни гранттар саны көбейді, өйткені мамандықтың тапшылығына байланысты дәл сол мамандықтарға техникалық әсіресе, соның ішінде мынау электротехника, энергетика, электроника, автоматтандыру, механика, металл өңдеу, автомобиль көлігіне техникалық қызмет көрсету, жөндеу және пайдалану секілді дәл осындай мамандықтарға басымдық берілген, және де 2025 жылға дейін бұл гранттардың көлемі 70%-ға дейін ұлғаяды деп айтылды. Жалпы осы ретте енді көбіне жаңа сіз айтып отырсыз ғой, грант көп болғандықтан жаңа жеңілдікті қалап, отбасына салмақ түсірмейін деп көп жағдайда қателіктерге ұрынып жатады. Жалпы мамандық таңдауда талапкер жіберетін қателіктер қандай? Көбіне сол енді
жоғары бал жинайм, грантқа түсем деген бір немен жүретті. Өзім, өз басым сондай ұстаныс, кезінде ұстанғамында 2008 жылы, енді біздер 4-ші түлек болдық, енді тапсырған кезде. Менің ойымша қазір қалай екенін білмеймін, жастармен енді-енді жұмыс жасап келе жатырмын, жастардың көзқарасын. Мен қазіргі бірақ жастар өздеріне не керек екен білетін жастар сияқты. Мүмкін кеулері осы маман есі боламын деп жана грантқа үшін тек грант үшін емес, бірақ действительно өзінің мамандығын таңдап түсіп жатқан шығарда. Кейбір бірақ балдарда бар, шындап ата-анаға салмақ салмайын деп, сонда ойлайды, енді көп балалы аналар болса адам, мысалы, сол тарапынан мен өз басымнан, мысалы, жаңа қадамдар бастайын деп, сондай бір жобаны бастайын деп отыр, қайырымдылық қоры ретінде, оны команда жоғарда, Астанада бірігіп отырып, жағдай жоқ балдарды оқытуға. Себебі, мысалы, мен мұғалім болым келеді, мен врач болым келеді, деген бір балдар бар, дестетілмен жаңа адамдарды емдегім келеді, бірақ қар жағына кішен қиында атаныларына. Сондай балдарды оқытамыз деген біздің бір өзіміздің жобамыз бар, бірақ әлде де күшіне енген жоқ, тек айтып қойып жатқаным алдағы уақытта мүмкін сәті түсіп жатса, айтарымыз олмен бөлісеріміз. Жақсы, жаңа жыл бір игі бастама екен. Көптеген жандардың жаңа өмірге жаңадан бір белестерді бағындыруға. Себебі әртүрлі сынақтар бар енді, мысалы, жаңағы ақша тауып отқан адамдары бір өмірден өтіп кетіп жатады да, енді ол өмір болғасын болады, әртүрлі сынақтар. Ол жерде баланың кінәсі жоқ та, мысалы, бала оқысы келеді, бірақ шын бар ондай балаларды өзім де көрдім, сөйлестім. Олардың жанын түсіну керек. Психология жалпы ол немен грек тілінен аударғанда жан ғой, адам жанын түсіну. Сол балалардың жанын емдеп, оны түсініп, дұрыс бағыт беру менің жалпы өзімнің ұстаным сол. Адам өзін белгілі бір мамандыққа қашан, қалай дайындалу керек? Бізде мысалы зерттеулер бойынша Қазақстан Республикасының орта жас өмір сүру 68 жас екен. Қазақ 20 жасқа дейін бір нәрсе тындырды деген кішкене бізге әлі жақын емес, енден жастар болмаса. Сосын уже 60-тан кейін ата-әжелер немелерін бағып отырады, 8 жыл 16 сасақ, 40 жыл қалды ма. Сосын 3-тен 1 бөлігін ұйқымен өткіземіз, 25 жыл қалды мысалы. Сосын әрбір жастардың қолында телефон, TikTok, Instagram мен уақыттары өтіп жатыр, тағы бір минус 12 жыл десек, примерно сол біздің профессионалды өзіміздің көрсету жылымыз тек 15 жыл, 12 жыл екенді қалу. Сіз сол 12 жылды қалай өткізесіз? Сіз Қазақстан Республикасына бір өзіңіздің абайтқандай бір кірпішіңізді қалап өткізесіз бе? Немесе жаңа орыс айқаймен, немесе арзан күлікмен өткізесіз бе? Ол әр адамның өзінің таңдауы. Сондықтан соны ескерген дұрыс деп ойлаймын. Мен осы тұрғыда соны айтқым келіп отыр да, жасын сұрағыңызға осы жауап бергім келіп отыр. Мамандыққа таңдаған кезде үлкен жауапкершілікпен қарау керек. Негізі профориентация Америкада осыдан бірнеше жыл бұрын дамыған, қай жылдар ұмытып отырмын, Фрэнк Парсонс деген адам, оның тұжырымдамасы бойынша адам как болашақ жарын қалай таңдайды, мамандығына да дәл солай үлкен жауапкершілікпен жақындау керек. Сіздің ойыңызша қандай мамандықтар сұранысқа ие және заман талабына сай? Бағана сұхбатымыздың басында мен 5 жылға дейін қандай мамандықтардың өзекті болатынын мен болжай аламын деп айтып қалдыңыз. Иә. Енді оның барлығын жобамен айтып кетейін. Қазір енді искусственный интеллект деп жатыр да. Жасанды интеллект. Роботтар, жасанды интеллект келді бізге. Адамдар қазір Алисамен сөйлеседі де, мысалы. Ол да баяғы заманға соны Алисаны апарсаң, түсініксіз жағдай. Және осындай бір не өткен, операция өткен, врач Японияда отырып, робот оны Америкада жасағанда. Сондықтан мамандық таңдағанда да, сіз мысалы медицина мамандығын таңдасаңыз, сіз IT-ді де білу керексіз, роботтармен де бірге жұмыс жасай алай керексіз. Енді аналитиктер керек болады, үлкен деректерді, қазір ақпарат көп қой, ақпараттарды жинайтын сондай аналитиктер, және де осындай бір өзгерістер болады. Мысалы, сіз педагог болсаңыз, өз жаңадай бір онлайн бір өткізетін, бір технологиямен бірге жұмыс істейтін тұспа-тұс осы өмірдің өзгерісіне сіз де бір
өзгеріп отыру керек, сіте мамандықтар да солай өзгеріп отыру керек. Ал кішкене жаңа жойылып кету мүмкіндігі бар деген мамандықтар, ол мысалы бухгалтерлі болу мүмкін, себебі қазір Каспирет, ол барлығын сол бухгалтерлердің есептерін уже олар өздері есептеп беріп жатыр да, мысалы. Сосын жаңа генеральный директорлар, администраторлар деген сияқты сондай бір жұмыстар жойылып кету мүмкіндігі бар. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қабылдап көрейік қоңырауды. Алло, сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыздар ма? Қайырлы күн. Эфирлеріңізді қарап отырдым. Ата-ана мен баланың қарым-қатынасы, осы жасөспірімдер психологиясы туралы айтып отыр екенсіздер. Менің балам бұйырса осы неде ОБТ тапсырады. Экономист мамандығын таңдап отыр да. Енді мен оған қандай, енді барынша қолдау көрсетеміз ғой, үй ішімізбен барлығымыз. Бірақ ол соның өзінде стресс неде жүрді, состояниеде сондайда. Грантқа түсе алам ба, мен өзім ойлаған, мысалға экономистте ол 150-ден жоғары ма сондай жинау керек екен, оны 120-дан жоғары жинау керек екен да. Соны алам ба деп уайымдап жүр. Қандай қолдау көрсете аламыз біз оған басқа? Қандай сөз айтуымыз керек, соның туралы білейін деп едім. Рахмет сауалыңызға. Енді ент тапсыру, мен өзімнің бая ент тапсырған нем есіме түсіп кетті. Барлығымызда уайымдадық, барлығымызда қорықтық, қалай болады депті. Ол өткінші кезең. Қазір енді артқа қарасам, мен соған күлемді, мен қалай соған жылағанмын депті. Сол сияқты ол өткінші кезең, оны балаға барша түсіндіру керек. Ол қандай жағдай болса да, ол өмір тоқтап қалмайды онымен. Айтады ғой, мысалы Шөмішбай Шәріфтің жақсы сөзі бар, маған қатты ұнайды. Өмір тұрмайды қап қарадан дейді, өмір тұрады ақ қарадан, ақ қарасын ажыратып өз бақытын тапқан адам дейді. Әр жағында бір қара жолақ болса, әр жағында ақ жолақ келетіні сену де. Енді ол қазіргі тұрғыда жағы негіз сұраққа мен бұлай деп жауап береді. Мүмкін балаңызға енді сенім қолдап жатсыз, бірақ бір психологтардың мамандығына мүмкін жүгінсеңіз деп те. Бізде Ақтөбеде де жақсы психологтар бар, жасөспірімдермен жұмыс жасайтын. Тек қолдау керек, ол енді адам, менің ойымша, енді баланың білімін көрсетпейді. Менің өзім жеке ойым, баланың білімін енді көрсетпейтін сияқты. Себебі ол, жалпы мен өзім сондай пікірдемін. Енді ата-ана ретінде алдында белгісіздік тұр. Иә. Оқуды бітіреді, мектепті тәмамдайды, мектеппен қоштасады, алдында жаңа өмір тұр. Алдымен жаңа өмірдің алдында бір сынақ тұр, ол сынақты қалай өтем, одан өтпей қалсам қандай жағдай болады деген қорқыныштың болуы әрине ретті. Мысалға, сіз де ОБТ тапсырғаннан кейін, мен де ОБТ тапсырғаннан кейін, ол нәрсені біз басымыздан өткізгеннен кейін, ол әрине бізге өтіп кетті ғой, олда тұрған еш нәрсе жоқ, алсаң аласың, алмасаң енді өмір көрсете жатар, қай жаққа бұратын деп. Осы ретте ата-ана балаға қандай көмек бере алады? Қолдаудан басқа? Қолдаудан басқа енді қолдау керек бірінші. Көп сөйлесу керек деп ойлаймын. Мысалы, оның қорқыныштары қай жақтан шығып тұр да, баламен сөйлесіп, сен неге қорқасың? Жаңағыдай әлі болған жоқ қой да. Мысалы, енді баланы кішкене бір соған бір спокойный состояние деген алып келу да, осы ентіға дейін сөйлесіп баламен, мүмкін бір көңілін алдап па? Менің ойымша солай сияқты. Мен әзірше балам кішкентай өзім, ондай жасөспірімдерді өсіріп жатқан жоқпын. Сондықтан қойып отырған себебім, қазіргі таңда жасөспірімдер арасында әлімжеттік, өз өзіне қол жұмсау сондай бір жағдаяттардың жиілеп кеткенін байқап жүрміз. Өкінішке орай, иә. Оны былай деп айтар едім, жұрттың балдарымен салыстырмау да, бізде қазақта сол менталитетте әлі бар, жұрттың балдары деп көп айтады, жұрттың баласы, жұрттың келіні, жұрттың қызы, баласы деп, соны доғару керек деп ойлаймын. Сіздің балаңыз бар ма? Өзіңіздің шүкіретіңіз де, мысалы, кейбір адамдар баласыз, мысалы, бала көтер алмай жүр деген сияқты, тек соны бағалай білу, қолдай білу, бағдар белгілей білу. Жалпы Иранның бір жақсы несі бар сөзі, баланың бір жамандық жасағаны, ол бала кінәлі емес дейді, оған тәрбиеші кінәлі дейді. Ол тәрбиеші деген ол тек қана ата-ана емес, оған педагог та ішіне келеді, оған тәрбие берген адамдар дейді. Мысалы, дұрыс, жалпы педагогика кітабында бүйтіп айтады, адам толық тәрбиелі адам деп. Тек төрт тәрбиені алған адамды айтады деген. Бірінші ол дене тәрбиесі, жаңа барлық йога, спортқа деген келіп жатыр да, одан кейін ақыл тәрбиесі, ол енді білім, жаңа инвестиция өзіңізге, одан кейін сұлулық тәрбиесі, ол адам өз-өзін ұстау, этика, мәдениеттілік, сосын
хәм құлық тәрбиесі дейді, ол мінез. Осы төрт тәрбиені алған адам ғана тәрбиелі адам болып саналады деген Мағжан Жұмабаевтың айтуы бойынша. Ата-аналарға соны айтайын балаңызға. Спортқа беріңіздер бірінші, себебі ден саудың жан сау деп айтады. А баланың жан сау болса, ол жаңағыдай суицид, өз-өзіне қол жұмсау дегенлерге бармайды. Ішіндегі фундаменттегі, мен жақында өзім авторлық курсым болды, ішіндегі фундаменті берік болса, қанша жерде сынақ болсын өмірдің, адам сынбайды. Я расмінде баласының болашағына алаңдайтын, баласының үлкен бір тұлға болып қалыптасуын армандайтын кез келген атаны Мағжан Жұмабаевтың педагогика кітабын міндетті түрде оқу керек деп ойлаймын. Егер балаларыңыз әлі кішкентай болса да, тіпті баланың тамақтануына дейін жазылған ол кітапта. Қазіргі таңда бұрын перспективті деп тырнақшаның ішінде саналған экономист, заңгер секілді мамандықтар бүгінгі таңда өзінің өзектілігін жойды. Жаңа, сіз өзіңізде айтып өттіңіз ғой, әкімші, жаңағы директор деген сияқты жұмыстардың жойылып кету қаупі бар деген сияқты. Есепші мамандығы, қазіргі таңда фрилансерлердің заманы сияқты. Бір адам бірнеше жерде бір сәтте қызмет ете алады. Және де сол арқылы табыс таба алады. Бұл пікірге қалай қарайсыз? Жалпы бұл нәрсенің ұзақтығы шегі бар ма? Енді бізге осы онлайн деді ғой, енді онлайн COVID деген келді, көбіне барымыз үйде отырып қалдық, содан кейін пайда болды. Мен өзім қазір онлайн консультация берем арасында, соған үйреніп келатым, бейімдел басында қиын болған, бірақ қазір интернеттің заманы, интернеттен пайдалы дүниелерді біраз үйреніп, бір мамандықтарды да өзіңізге қосып алуға болады. Негізі 2025-ке дейін ол дипломнан бөлек балдарда навык дейді, бір шеберлік болу керек та. Оны біз екеге бөлеміз, hard skills, қатты навык, шеберлік, және soft skills, олар жұмсақ. Hard skills деген олар бірнеше жылдар бойы жаңағыдай үйренетін нәрселерді, ол мысалы тіл үйрену, шетел тілін, робототехника деп жатады, робот құрастыру бір қиын бір технологияларды үйрену деген сияқты бірнеше жыл кететін жаңағы навыктарды қатты навык деп айтады. Ал жұмсақ навыктар ол жаңағы өзін жаңағы ораторлық жағынан үйрену, коммуникация адамдармен де, мысалы, салонның жұмыстары да, сонда бір-екі айда бір үйрену алатын навыктар. Соны айтайын дегенім, ол дипломмен бірге осындай навыктар керек. Мысалы, эмпатия да, адамға жанашу, тез тіл табысып кету, коммуникация, соны да дамыту керек қазіргі заманда. Тек бір дипломға қарап отырмай, сіз уже басқа да шеберліктеріңізді ашу керексіз, бірнеше бағытта уже білу керексіз, да, іздену керек, өзіңізді аша білу керексіз, сол сияқты аталарға соны айтар едім. Дипломға тек акцент қоймай, әрине диплом керек, бірақ жаңағыдай оратор скилсы, адамдармен коммуникация жағын кішкене дамытып, тілдерді үйреніп, немесе бір жаңағыдай программалерді шығару деген сияқты нелерге де акцент қойса, деп себебі болашақ сол жақтарда жатыр. Болашақ осы техника. Сұхбат барысында альфа ұрпақтары, зет ұрпақтары деп айттыңыз ғой. Қазіргі таңда балалардың барлығы өте белсенді, шаршамайды, энергиясы тасып тұрады. Осы баланың энергиясын ата-ана әр жаққа жұмсағысы келеді. Де мектеп оқитын, мектеп жасындағы болсын, балабақшаға баратын бала болсын, түрлі секцияларға беріп тастайды. Бірінші күн, мысалға, түске дейін мектепке барып келетін болса, одан кейінгі уақытының барлығы жүзуге, шахматқа, футболға, жаңағы менталды арифметика, би сабақтары, гимнастика, домбыра, сөйтіп баланың бірде бір уақытын бос қалдырмайды. Бұл жалпы дұрыс нәрсе ме, әлде ата-ананың жіберіп отырған қателігі ме? Мен енді өз көзқарасым бойынша айтайын. Мен балам әзір кішкентай, ондайға берген жоқпын, бірақ өзім, өз тарапымнан айтып кетейін, ол баланы кішкене бір шаршат жүретін сияқтымыз қинапты. Оның бір бос уақыты болу керек, балдармен ойнайтын, өз ойын айтатын. Жалпы секцияларға берген дұрыс. Және де баланы аша білу дұрыс. Мысал бала өзі таңдау керек. Сіз бірнеше секция беріңіз, бірақ бала уже соңында өзі анаған барам, мынаған бармайым деп өзі шешімді айталатындай болу керек. Бармайым деген жеріне бармаған дұрыс. Таңдау еркін беру керек. Таңдауды баланы өзіне беру керек. Кішкентай кезінен жауапкершілікті уже сенің мойында, сенің өмірің сенің ғана мойында екен сездіру керек. Кішкентай кезінен үлкен адамша сөйлесу керек. Сен қайсысын барасың?
Нан барасын ба, са, онайма, онайма деп балами сөйлесіп, тек оны жұрттың баласы барып атыр, мен де балам барат дегенде емес, легалочке емес, бірақ шын, шын мәнде бала, баланы жанына ол онайма, онайма, соны зерттеу керек деп ойлаймын. Қазіргі таңда заманауи ата-аналар балаға қателесуге рұқсат бере ме, әлде жоқ па? Сіздің ойыңызша психолог? Қателесу ол заңдылық. Барлық адам қателеседі, тек сол қателікті түсініп, оны қайталамауда. Солай деп ойлаймыз. Үлкен адамдар да қателесіп жатады, баланы қателесу ол енді заңдылық, ол енді осы өмірді көп келе жатыр да, оның айттым ғой, 3 жасқа дейін баланы әлемді көру картасы қалыптасады. Убеждениелер дейді, әлемді көру картасын ата-анасы, оның ортасы, оның туу өскен жері қалыптасады. Мысалы, сізге қазір ойыңызға американ президенті болу деген бір сондай ойлар келмейді ғой. Сіздің тек өзіңіздің басыңызға бір келетін идеялар келеді, болды. Басқа уж карта мері әр адамды әртүрлі. Әлемді көру картасы деп айтады. Оны өзгерту үшін әрине біраз жұмыс жасау керек. Баламен себебі көп жазу керек. Айтады, екі түрлі адам бар, автопилот, авторы деп та, сол сияқты сіз өз өміріңіздің авторы болғыңыз келсе, сол кішкентай кезіңіздегі әлем картасын өзгерту керексіз, сіз соны өзгертсеңіз, сіздің уже әдеттеріңіз де өзгереді. Ал сіз білесіз, адам әдетпен, привычкамен өмір сүреді. Сол сияқты ол барлығы байланысты уже әр жағында. Жаңағыдай после трех уже поза деген кітап бар, мен соны оқыған кезде түсінгенмін, что 3 жасқа дейін баланың 60-70% миы қалыптасып қалады. Сол жақта қалыптасқан нәрсе оның өмірлік сценарийіне әсер етеді. Егер де ол бейсаналы түрде өмір сүрсе, ол солай болады. Саналы түрде деп неге қазір көп айтады, саналы түрде осознанность деп, саналы түрде өмір сүрсе, адам өзі сұрақ қоя білсе, ана Шәкәрімнің жақсы сөзі бар, келдім қайдан, пайдам қайда, қайда барам деген сұрақты әр адам өзіне қойып тұрса, өзінің жолын тез табады деп ойлаймын. Расымен де, иә, Шәкәрімнің мынадай да сөзі бар, сөзіңді түзе әдетіңе айналады, әдетіңді түзе мінезіңе айналады, мінезің ол сенің тағдырың. Расымен де, ата-ана егер өзінің баласының болашағына алаңдайтын болса, әрине міндетті түрде ең бірінші кілті ол сөйлесу. Рахмет айтамыз, Жаңылсын ханым, алтын уақытыңызды бөліп, дәл осындай керемет сұхбат бергеніңізге. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Аман сау болыңыздар.